Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірмендер? Көпшіліктің сұранысына орай бүгінгі тақырыпты ММА арнайық. Біршама ақпараттар жиналып қалған екен, неге олар туралы айтпасқа? Бірінші рет әрине UFC-дегі басты жұлдызымыз Шавкат Рахмонов туралы. Қазақ жауынгерінде қарсылас жоқ. Әлі де әлемнің үздік лигасының матчмейкерлері көшпен ұрпағына қарсы шығатын жауынгер іздеп жүр. Стивен Томпсон деп шулап едік. Ол да басын ала қашты. Енді ол Кевин Холландпен шығатын болыпты. Бұл арада рейтингте үздік ондыққа қайта оралған Шавкат тағы бір нысан тауып, оны түртпектей бастады. Әңгіме қазір Джефф Нил туралы болып отыр. Алтыншы орында тұрған Джеффке Рахмонов әлеуметтік желі арқылы тағы бір тиісіп өтті. «Мен сені өзіңе сенімсіздігің үшін айыптамаймын, бірақ қашан менің шақыртуымды қабыл аласың?» деді ол. Қарсы тарап үнсіз, «Ләм мен» деп жауап қатпады. Шавкатпен ол шыға ма, шықпайды ма деген сұрақта «шықпайды» деген дұрыс болжам болар. Өйткені жеңіліп бар жиғаннан айырылу кімге керек дейсіз? Осы тұста мен UFC-ді бір түйреп өткім келіп тұр. Егер олар тиімсіз болса, лиганың жоспарларына қайшы келсе, неге тұмады жауынгерлерін қатар қалады? Әне, жеңіл салмақта Дамирдің жағдайын қараңыздар. 5 кездесуде жеңіске жетсе де оны алдыға жібермейді. Оларды бос қоя берсе, рейтингтің алғашқы орындарына шығып алып, UFC-ді тұмадылық промоушенге айналдырып алады. Хабибтің бауыра Ислам Махачев, қазақ жерінде туған Рафаэль Физиев, тағы бір ресей намысын қорғайтын армян ұлтынан Арман Царукян және қазақ Дамир Исмагуловтар «берсең қолыңнан, бермесең жолыңнан» деп қасқайып тұр. Міне осы сценарийді болдырмау үшін олар Дамирді құрбандыққа жібергендей. Бір грузинді жеңген соң артынша армянды беріп отыр. Оны жеңсе Дамирді Физиевке салар анық. Енді Исмагуловке американдықтар мен бразилиялықтарды бермеуі де мүмкін. Лиганы олардан тазартса, Америка өз қаһармандарынан айырылады. Енді біз Шавкаттың да болашағын алаңдап отырмыз. Жекпе-жек жоқ, қазақта дейі сүрлеп отырған секілді. Әйтпесе неге Швеция намысын қорғайтын Чимаев секілді мезгілінен бұрын мықтыларға салмайды? Қажет емес. Кейде бізге қанымызға сіңген қарапайымдылық кедергісін тигізіп жатады. Оны осы Рахмоновтың тәжірибесінен білуге болады. Хамзат секілді аузына келген доттап, оңды солына тиісе берсе, әңгіме басқаша болар ма еді? Дамир қазірдің өзінде болашағын UFC-ден көрмейді. Реті келсе басқа жаққа кетемін деп отыр. Мақтаулы UFC қазақтарды оңдыра қоймайтындығын сезетін секілді. Осы ретте Шавкатқа да бағытын бұру керек па деп ойлап қаласың. Дегенмен мұндай тек қазақтарға қарсы жасалынып отырған жоқ. Ресейліктерде де ондайлар бар. Біз білетіндерден Анкалаевты айтуға болады. Оны да ұйым әдейі тұсап отыр. Бұл аралықта біз тағы үш бауырымыз осы ұйымға баратынын білеміз. Арман Әшімов, Азат Мақсұм және Асу Алмабаевтарға ерте ме кеш пе шақырту түседі. Қазір олардың ісімен Саят Абдрахманов айналысып жүр. Ол жаққа барардың алдында жақсылап ойлану керек. Біріншіден жаңа ойыншыларға олар ұсынатын келісімшарт құлдардікін дей. Мұны мен сырттан томпышып отырған жоқпын. Ондай қағаздардың бірін көргенмін. Одан шошыған қазақ жауынгерлерінің бірі UFC-де басқаста құрсын деген. Қазір ол ресейлік промоушенде жүр. Қағаз келді деп уралап Америкаға кетудің алдында жақсылап сараптаған жөн. Ол жаққа біздің жігіттерді құшағын кең ашып қарсы алатын ешкім жоқ. Ростер жағрафиясын кеңейту үшін алдыратындай ма қалай? Ал қандай да бір табыстарға жете бастағанда сенмен ойынды бастайды. Шавкатта қазір сондай кезең тұр. Ал Дамир мен UFC арасындағы кикілжің тіптен біздің жауынгерлерге деген олардың шынайы көзқарасын ашып берді. Әлемде басқа да мықты лигалар өте көп. Америкаға барғың келсе Беллатор бар. PFL-ді жақсы дамып келе жатыр. Одан қалды азиялық лигалардан One Championship-ті алуға болады. UFC-ге қарағанда олар өз жауынгерлерін бағалайды. Сияқылары да Дана Уайттың лигасынан әлдеқайда жоғары. Жоғары бәсекелестік керек пе? Онда шешенстандық ACE-де бағынсына. Мұндағы қапта өкілдерін жапыратсаң, онда сен әлемдегі мықты екендігіңді білдіресің. UFC спорттық принциппен спортшылар таңдаса, онда ол жақтың 60-70% дағыстандықтар болар еді. ММА-ны қазіргі таңда шулатып жүрген осы елдің өкілдері екенін жасыра алмаймыз. Біздің таңдаулы саңлақтарымызға енді ойлану керек. Ашуымды басып, сөз соңында мен UFC бәрібір Шавкатты чемпиондық жекпе-жекке жібереді дегенге сенгім келеді. Ал Дамир Царукян дұтса, онда лигада баға ашылса екен деп тілеймін. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.